Қордай ауданының әкімдігі 700 миллион тенгені негізсіз жұмсамақ болған. Әкімдік қажетсіз болса да 15 ауылдың сантехника люктерін ауыстыруға 67 миллион тенге бөлген. Сонымен қатар үйлердің құрылысы басталмаған жаңа шағын ауданға саябақ салу үшін мердігерге 100 миллион тенге аудармақшы болған. Бір қатар коммуналдық мекеменің техникасын жаңартамыз деген желеумен 189 миллион тенге жұмсауды жоспарлаған. Бюджет қаржысын негізсіз бөлу дерегін аудан прокурорлар анықтады. Жергілікті атқарушы орган қажетті растайтын құжаттарсыз және негіздемесіз бюджеттің шығыс бөлігінде 700 миллион теңгеден астам қаражатты енгізгені анықталды. Нәтижесінде прокурорлық қадағалау актісімен бюджет қаражатын жұмсалу алдын алынды. Заң бұзушылықтарға жол берген үшін 6 лауазымды тұлға ескерту және сөгіс түріндегі тәртіптік жауаптылыққа тартылды.